Я думаю, она тронулась умом. Он живой, да? Это дикость какое-то, варварство. Негізі өте күлкілі жағдай. Побей посуду, но не так. Чересчур жестко, слишком жестко. Психологпен сөйлесу керек. Такой вот хайп. Бәріне сәлем, менің атым Эльдар, мен 22-демін. Меня зовут Наташа, мне 23 года. Меня зовут Алмаз Иранов, мне 40 лет. Менің есімім Назипа, жасым 57-де, зейнеткермін. Меня зовут Аня, мне 18 лет. Меня зовут Алексей, 37 лет. Я думаю, она тронулась умом. Ондай болып кетті. Астанада кімді піштіріп тастады? Я думаю, что это какое-то психическое отклонение. Нормальные люди так не поступают, даже если сильно ревнуют. Қызық және қиын сұрақ. Енді ондай нәрселерді қызғанушылықтан жасауға енді болмайтын шығар енді. Это, я сначала подумал, что это шутка какая-то, но потом, когда это прошло в СМИ, потом появились какие-то фотографии по WhatsApp, в ленте, это ужас какой-то. Я не знаю, к чему мы идем. Это дикость какое-то, варварство. Негізі өте күлкілі жағдай. Күлкілі емес даже. Негізі өте, қалай айтсам болады, күлейін ба, жылайын ба деген сияқты жағдайда. Өйткені бір жағынан көз салу тоже дұрыс емес. Біреудің аппаратын кесіп тастау тоже дұрыс емес негізі. Енді олардың жағдайларын нелерін білмейді екем. Бірақ дұрыс. Сөйтіп жөнге салып алған шығар күйеуін. Бірақ енді білмейді. Но это уже чересчур. Можно было как-то менее так жестко. Ну, я считаю, я сочувствую этому парню. Ол 36 жастағы келіншек ауру деп ойлаймын. Одно дело, если бы это было как-то просто на эмоциях, она взяла там, порезала. Но это, думаю, было довольно осознанно, если она вначале, там, ну, сколько я читала, вколола лидокаин, то есть как-то это все обезболило, и все это делала, там, несколько надрезов. Я думаю, ну, что тут вообще совсем не в порядке, человеку нужно лечиться. Радикальный взгляд. Я ни хера не понял, что ты сказал мне, но ты мне близок. Ты заговорил и достучался до сердца. Я думаю, что она, наверное, не очень хорошо подумала, когда что-то делала, потому что, ну, разве решила это проблему? Это решила проблему в одном случае, но не решит же проблему в случаях всех остальных представителей сильного пола. Есі дұрыс емес адам болып тұр ғой ол. Ол егер де сені жақсы көрмей тұрса, сенен кеткісі келіп тұрған адам негізі өйтіп ұстай алмайсың ғой. Өз өмірін құртты ғой бірінші. Мен ойлаймын, ол психологиялық драма, ол адамға психологпен сөйлесу керек. Потому что это не ко мне вопрос, а к психиатрам, кажется. Очень жестко карать, прям под суд и надолго. Так нельзя делать. Ну, должен быть был другой выход. Это уже извращение какое-то. Енді ол қызғаныштан істеген шығар. Қызғаныш болғаннан кейін, бірақ сонда да енді ол ер азаматқа өйтіп істемеу керек еді. Ол обал ғой. Енді біреудің нәрсесін апарып кесіп тастаған. Ол өзіне жаман қылық істеді ғой. Өзі де енді ол заңға түрмеге отырып кетеді. Ана балаға да қиын болды енді. Келесі келіншек үйленген кезде енді бір мүшесі жоқ, енді қыздар оған шыға ма? Уже естіп алды. Анандайдан келіп жатқан жігіттен қаш кететін шығар, ананың бір мүшесі жоқ деп. Егер мен ол жігіттің орнында болсам, енді өзімді жаман сезінетін едім. Я даже не могу представить, как это могло прийти в голову. То есть, если тебе изменили, ну встань, уйди, имей самоуважение. А это ни к чему не приведет, ты ухудшила себе жизнь, ему ухудшил жизнь, и вообще просто страна в шоке. Это явно уголовный кодекс, поэтому здесь должны разбираться уже следователи, здесь должны разбираться правоохранительные органы. Қызғанғанның жөні осы екен деп, оны мәңгілік ұрпақсыз қалдырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Я считаю, это слишком жестко. Я не знаю, что там произошло, на самом деле, наверное, никто не знает. Ну, в общем, я думаю, это просто... Ну, или хайп ради хайпа, я не знаю, может быть. Такой вот хайп.
сұрақтар қиын болған жоқ, бірақ та сұрақтар провокационный және қызық болды. Одан кейін келіңдер, жауап беріңдер сендер де «Как есть» каналына жазылыңдар. «Как есть» каналына жазылыңыздар, сау болыңыздар. Все подписывайтесь на «Как есть». Всем спасибо, пока. «Как есть» каналына жазылыңыздар. Рахмет сіздерге «Как есть» каналына жазылыңыздар. Чики-пау.